баршаңызға сәлем каналыма қош келдіңіздер бүгін сіздермен өте дәмді сүзбелі печенье дайындаймыз менімен -мен бірге дайындаңыздар бізге қажетті заттар сары май ұн шекер сүзбе және де қопсытқыш қажет болады ең алдымен бөлме температурасындағы сары майымызды ыдысымызға саламыз үстіне сүзбемізді салып жақсылап араластырамыз Егер де сүзбелеріңіз ірі болса блендермен соғып алыңыздар менде блендер болмағандықтан осылай шанышқымен араластырдым мінекей араластырып болдық үстіне қопсытқышымызбен ұнымызды салып жұмсақ қамыр илейміз Неке қамырымызды илеп болдық тестамыз дайын дайын болған тестамызды аз уақытқа демалдырып қоямыз енді қамырымызды жаямыз қатты жұқа қатты қалың етіп жібермеңіздер осындай дөңгелек пішінді формада кесіп аламыз егер бұндай формаларыңыз болмаса бокалмен немесе кесемен кесіп алсаңыздар да болады формамен кесіп алдық кесілген тесталарымызды осылай ортасынан теңдей етіп бүгіп аламыз бүккен тестамыздың бір бетін шекерімізге батырып шекерге батырылған бетін және бір бүгеміз және де бір бетін шекерге батырып аламыз мінекей осылайша барлығын жасап шығамыз мінекей барлығын дайындап болдық енді алдын ала қыздырылған пеште 180 градуста шамамен 20-25 минуттай пісіріп аламыз біздің сүзбелі печенеміз дайын рецепт унаса лайк басып комментарий жазуды және де каналыма жазылып колокольчик все батырмасын басуды ұмытпаңыздар баршаңызға ас болсын